Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қысқы жылыжайда жасыл және ерте пісетін дақылдар өсіру. Бүгінгі дәрістің сұрақтары: бірінші, жылыжайдағы жасыл дақылдардың қоректенуі. Екінші сұрақ: жасыл ерте пісетін дақылдар өсіру технологиясы. Жасыл немесе жапырақты дақылдарына келесі дақылдар жатады. Ол деген ақ желкен, аскөк, насыбайгүл, жалбыз, зире, шалфей, тағы да басқа бақша ақ желкені өмірлік циклі бойынша балдыркөк тұқымдасына жататын 2 жылдық өсімдіктер. Жылыжайда жасыл дақылдарының қоректенуінің бірқатар ерекшеліктері бар. Қорғалған топырақта өсімдіктер арнайы жылыжайларда ұсталады. Олардың ішінде оңтайлы ылғалдылық пен температура жасалынуы қажет. Жылыжай атмосфералық жауын-шашынның құтқарады оларды. Жылыжайдағы өсімдік тыңайтқыштарды дақылдардың өнімділігі арттыруға көмектеседі. Өсімдіктердің қоректендіру қажеттілігі бойынша бірінші хим анализі нәтижелері бойынша грунттың немесе топырақтың қоректік заттардың құрамы бойынша шешіледі. Ол опция өсімдіктерге көмектесу үшін топырақ қандай элементтер қосу керектігін дәл айтады. Егер зертханалық таңдаулармен араласуға уақыт болмаса, онда визуалды диагностиканы қолдануға болады. Бұл ең қолжетімді нұсқа. Тыңайтқыш енгізу уақыты келген көрсететін бірқатар белгілер. Мысалы, жапырақтарына қарап анықтауға болады. Фосфор элементін алатын болсақ, жапырақтары қызыл реңкімен көкшіл түске боялған, көкөністердің өсуі баяулайды, жапырақтары шеттерінен бастап өле бастайды. Азот тыңайтқышы, азот элементі жетіспейтін болса, онда жапырақтардың түсі бозғылт, жасылға айналады. Жоғарғы жағында олар кебе бастайды. Дақылдың сабағы айналып, бұратылып, сыңғыш және жұқа болып келеді. Егер магний элементін келетін болсақ, ол жапырақтардың ағаруы байқалады. Олар сонымен қатар түсін сары, қызыл, күлгін түске өзгерте алады. Калий элементін алатын болсақ, ол жапырақтардың түбіне қарай бұралуы байқалады және жапырақтардың түзуі тоқтайды. Кальций элементін алатын болсақ, жылыжай мамандар тамырларда, апикалды бүршіктерде жапырақтардың шеттеріне некрозын байқауға болады. Бор элементі, ол деген түйіндердің, өсімдіктердің түйіндері арқылы анықтауға болады және жапырақтарының тік тұрмай құлап кетуіне әсер етеді. Темір элементі, бұл деген тамырлар арасында біркелкі хлороз пайда болады да, ал жапырақтарына келетін болсақ, ол бозғылт жасыл, сары түсті ұлпаларға түсіп, сондай пайда болады. Минералды тыңайтқыштарды өте тез болып келеді жапырақты дақылдарға. Бірақ жылыжайда жоғарғы степ қоректендіруді қолданудың өзіндік нормалары бар. Егер біз жасыл өсімдіктерді ашық далада калиймен немесе бормен шеттен жайдырсек, онда жаңбырмен суару топырақтың төменгі қабаттарындағы артық тыңайтқыштары тез жойылады. Жылыжайда ондай жұмыс істемейді. Пайдалы элементтердің артық болуымен дақылдарда минералды улану белгілері пайда болады. Бұл жағдайда біз некротикалық ұлпалардың пайда болуын байқаймыз. Жасыл ерте пісетін дақылдардың жатады. Аскөк деген Анетум гравиоленс, шатырша гүлділер тұқымдасына жататын 1 жылдық және көп жылдық шөптесін өсімдік. Оның шыққан жері деген Сирия, Түркия, Үндістан, Қазақстанда иісті, хош иісті аскөк барлық жерде өсе алады. Оның сабақтарының биіктігі сортына байланысты 40-120 см болады. Бұтағы тік келеді, өткір хош иісі бар. Жапырақтары жіңішке, үшкір, көп тілімді болып келеді. Түсі жасыл, қою жасыл болады. Гүлдері майда, ашық сары, қос жынысты, тұқымдары ұсақ сопақша, түсі сұрғылт қоңыр. Оның айналасында жұқа қатпарлы қабаттар көмкерілген.
Аскөк егер жаңа тыңайтқышты мол түптенуді беретін болсақ, 2-3 жыл бойы өсе алады. Жасыл жапырақтарында аскорбин қышқылы бар, каротин, хош иісті дәм беретін эфир майлары болады. Аскөк тұқымын әр бойы өсіруге болады. Оның жаңағы өскін беру уақыты 10-12 күн аралығында. Оны бірнеше қайталап себе беруге болады. Жапырақтарының биіктігі 15 сантиметрге жеткенде, ол шамамен 25-30 тәулік өткеннен кейін, ал тұқымдарын алу үшін 80-120 күн аралығында уақыт өткеннен кейін жинап алуға болады. Немесе аскөкті тағамға көктей немесе жаңалай жасыл жапырақты берген түрде қосады. Ал қатайып кеткеннен кейін, жапырақтары пісіп кеткеннен кейін, гүлдер ашылғаннан кейін көбінесе олды маринадтағанда немесе қияр тұздағанда қолданады. Жылыжайда көбінесе жасыл жапырақ алу үшін өсіреді. Біздің жапырақтарда аскөк деген 1 жылдық болып саналады. Салат немесе ақжелкен деп айтамыз. Соның сортын таңдаған кезде оның өсіру маусымын ескеру керек. Өйткені әр сорт белгілі бір өсу режимдері мен жағдайларына бейімделген. Ақжелкенді өсіру 3-4 жылдық ауыспалы дақылдар егісінде жүргізеді. Оның топыраққа инфекциясын жиналуына байланысты өсіру маусымдар арасында міндетті 2 жылдық аралық болу керек. Ақжелкеннің дәндері жақсы және біркелкі көшеттерді қамтамасыз ету үшін барлығы тұқымдары бір пішінді болу керек және бір өлшемді, және оларды фунгицид қабықпен қапталған жылтырлығын тұқымдарын қолданған жөн. Ол деген бірінші тұқымдарды өсіріп, көшеттер арқылы оларды қорғау және шынықтыру, содан кейін көшеттерге күтім жасау, содан кейін тыңайтқыш қолдану, суару, салаттарды аурулардан немесе зиянкестерден қорғау және олардың жапырақтарын жинау және сақтау болып саналады. Ақжелкенді 2 жолмен өсіруге болады. Бірінші ол деген тұқым арқылы және екіншісі ол көшет арқылы себу. Отырғызу алдында топырақ грунтын, нағыз топырақты қолданатын болсақ, онда топырақты бірінші дайындап алу керек. Ол үшін деген ол жеңіл механикалық құмды, жаңағы борпылдақ, орташа ылғалды топыраққа салатты өсіруге болады. Шамадан тыс ылғалды топырақ аурудан дамуына көбірек бейім болады. Өйткені ақжелкен деген қышқыл топырақта өспейді. Отырғызу алдында сол топырақты немесе грунтты азотты тыңайтқыштармен қанықтырып алу керек. Ол үшін кальций аммоний нитратын қосу керек 1 гектарға 80 кг қатынасы бойынша. Топырақ айналымы тырмалаумен басталады. Салатты өсіру келесі сатылы түрде жүреді. Ол үшін деген ерте пісетін сорттарды отырғызу керек. Мысалы, сәуір, мамыр айларында отырғызсақ. Одан кейін орташа және кеш пісетін сорттарды сәуір мен маусым айларында бастау керек. Ал күзге жүретін болсақ, онда ромен деген салаттың сортын шілденің бірінші жартысында себіліп, кеш пісетін қыста салатты төзімді сорттарды қысқа, оны қазан айының соңында, қарашаның басында себіледі. Салаттың үстіне пленка тартылу арқылы да өсіруге болады. Ол деген ашық далада өсіруге болады, жылыжайдан басқа. Мысалы, пленканы астында салатпен бірге пекиндік қырыққабатты да өсіре аламыз. Себу тереңдігі олардың тұқымдары өте уақ болғандықтан 0,5-1 сантиметр тереңдікте болған жөн. Себу жылдамдығы мысалы деген 1 шаршы метрге 1-3 грамм тұқым кетеді. Келесі слайдта бақылау сұрақтары берілген, сол сұрақтарға жауап беруіңіз сұралады. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.